Бұл конкурста жеңімпаздарды алдын ала тағайындап, алдын ала жаңағы әділ қазы мүшелері өздерінің біз жіберген өтініштер арқылы, біз жіберген бейне жазбалар арқылы, видео арқылы дейміз ғой, сол арқылы барлық қатысушыларды алдын ала жетістіктері бар, халықаралық аренада жетістіктері бар, алған орындары бар, соған байланысты кәсібилігіне қарап, жаңағы орындарды тағайындады. Сөйтсек, 29 күні бұл тек қана жеңімпаздардың марапаттау концерті. Жарым жасымнан музыкаға әуес болдым. Одан кейін мені ата-анам фортепианоға берді, 7 жыл сыныбын бітірдім. Одан кейін әрине ән айта бастадым, түрлі конкурстарға қатысып, Жас қанат сияқты, Жастар Қазақстанның болашағы. Сөйтіп, мен әрине өзімді тек қана сахнада көрдім, себебі қанмен дарыған, Тәңірден берген дарыным бола тұра, тек қана осы өнер жолында жүргім келді. Ол әсіресе қыз балаға өнер жолы ауыр деп жатады, сондықтан да өзім отбасылы болғаннан кейін әрине өнерді бірге алып жүру оңай деп айта алмаймын. Соған қарамастан, мен жастайымнан сол тек қана Қазақстан өзімнің сүйетін елім төңірегінде ғана әнші болғым келген жоқ. Мен халықаралық аренада өзімнің атым қалыптасса деп сондай мақсат қойдым. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется. Мен Мәскеуде оқып жүргенімде ең қуантатыны әрине 3 жыл оқыдым. Сол 3 жылда бейнебаянды түсіріп үлгердім. Жаңа әндерім жарыққа шықты. Ол жердің жақсы ән өңдеушілерімен таныстым. Олардың ішінде жаңағы Игорь Шикунов, ол қазір Лос-Анджелесте, осында ақш мемлекетінде тұрады. Сондықтан да сондай үлкен кәсіби мамандармен таныстым. Лариса Долина да оқыдым. Ол кісі біздің эстрада джаз мамандығы бойынша магистратурада сабақ берді, тәлім берді, және біздің кафедрамыздың меңгерушісі болды. Бірақ өзімнің жеке ұстазым, ол Шихин Юрий Валентинович, үлкен әншілердің бірі, Ресейдің халық әртісі, өмірімдегі үлкен мектеп болды. Және өткен жылы айта кететіні, менің жеке концертім өтті. Мәскеу халықтар үйінде 250 адамдық үлкен концерт залында, заллық толы болды. Мен өнерге кештеу келдім. 28 жасымда, әрине өзім отбасылы болғаннан кейін, тұрмыс құрғаннан кейін, қолымызда 2 ер азамат балапандарымыз өсіп жатқанда мен 3-ші жоғары білімім осы өнерге арнаймын деп Қазақ ұлттық өнер университетіне түстім. Содан бастап, әрине менің кәсіби сахнадағы өнер жолым басталды. Содан бастап жаңағы әндер жазыла бастады. Бірінші әнім әншілердің әншісі әні болды. Бұл өлеңді атама арнап Кәкімбек Салықов жазған еді. Дүлдүл әнші, игілік досым сен едің. Бұлбұл құсап, қоңырмастық сарыны. Атамыз үлкен атақты әнші болған, Игілік Омаров. Әншіні білмейтін қазақ жоқ шығар, себебі кезінде 60-70 жылдары ол кісі де Мәскеуге барып, бірінші орын алып, лауреат атанып, одан кейін Жүсіпбек Елебеков ағамыз да ол кісіні Алматыға шақырып, консерваторияға түсін деген ниетпен шақырған еді, бірақ отбасылық жағдайларға байланысты атамыз өкінішке орай Алматыға жол
тартпады. Ерекше дауыспен есте қалды, сондықтан да сол атамның өнері маған даруы тиіс. Сол себепті халықаралық конкурстарға көбірек қатысып, мінекей 2019 жылы мен Лондонда өткен халықаралық Альбион жұлдыздары конкурсына қатыстым. Онда да Қазақстан атынан бір әнші ғана болып, қанжығама бірінші орынды байладым. Өзіме кішкентайымнан жақын ол әрине поп-музыка. Оның ішінде мен шында да биік өнер майталмандарын көріп, тыңдап өстім. Олардың ішінде Селин Дионның музыкасын өте жоғары бағалаймын. Майкл Джексонның әрине, Марайя Керри деген өте биік әншілерді тыңдап өстім. Сондықтан да сол поп-музыка, популярный танымал музыка деп атаймыз. Және әрине Мәскеуде оқып жүргенімде сол джазды оқуға барған соң, әрине джаз музыкасын өте жақсы көремін. Мен 5 тілде ән айтамын: қазақ, орыс, ағылшын тілінде, итальян тілінде және француз тілінде ән айтамын. Жалпы репертуарымда 100-ден астам ән бар. And the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I'll be afraid just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Yeah, you got it. Stand by me. Stand by me. If the sky will look upon should tumble and fall, all the mountains should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed tear, just as long as you stand